Сайлау барысына бақылау жасайтын республикалық қоғамдық комиссияның Астанадағы филиалы бүгін жұмысқа кірісті. Оның міндеті маңызды саяси науқанның елордада адал, әділ, заң аясында өтуін қамтамасыз ету. Аталған комиссия сайлаудың соңғы күніне дейін қызмет етпек. Штабта төрт қызметкер жұмыс жасауда. Еріктілердің саны 200-ден 300 кісі арасында. Енді аталмыш штаб комиссияның негізгі қызметі әрине еліміздегі алдағы келе жатқан үлкен саяси науқанның әділетті және өз деңгейінде өтуіне атсалысу, ешқандай құқық бұзушылыққа орын бермеу.